Астанадағы қонақ үйде өткізген бір күніміз. Кешкісін сағат 8-дер шамасында келдік. Бірден сіздерге номердің ішіне рум-тур жасап жатырмын. Іші тап-таза және барлығы бар екен. Бірден айта кетейін, бұл бұрынғы салынбай қалған видео. Киімдерімізді ауыстырып спаға келдік. Кешкі сағат 22:00-ге де жұмыс жасайды екен, сондықтан бізде 1,5 сағат уақытымыз бар екен. Ең бірінші саунаға кірдім. Іші ыстық, тамаша. Сосын шығып хамамға кірдім. Бізден басқа ешкім жоқ, тек өзіміз ғана. Үлкен бассейнде бар, күйеуім рахаттанып балық болды. Мен жүзуді білмеймін, сондықтан суға түспедім. Уақытымыз аяқталып, жуынып, шайынып, номерге қайта келдік. Кешкісін теледидар қарап, семечка шағып, әңгіме айтып отырдық. Таңертең сағат 8-де тұрып, бет-қолымды жуып алдым. Бір реттік қолданатын осындай заттар бар екен. Өзімді шетелде жүргендей сезіндім ғой. Сосын күйеуімді, қызымды оятып, таңғы асқа 6-шы этажға көтерілдік. Бұл жердің көрінісі енді басқаша. Қалаған тамақтарымызды ішіп жеп тойып алдық. Бір күндік керемет демалыс осымен аяқталды.